Енді қазақстандық кәсіпкерлер үшін өнімдерін экспортқа шығару жолдары жеңілдейді. Еуразиялық экономикалық одағы елдер арасында жаңа ереже енгізіліп жатыр. Құжат одаққа кіретін 5 елмен қатар тағы бір кез келген мемлекетке тауарларды еркін тасымалдауға мүмкіндік береді. Яғни техникалық кедергілер жойылады. Бүгін Астанада стандарттау саласындағы өзгерістер мен толықтыруларға қатысты семинар өтті. Онда осы тауар экспортына қатысты қабылданған жаңашылдықтар жайы талқыланды. Бұл өте маңызды мәселе. Сертификат тауарды сыртқа шығару барысында қиындықтарға тап болмау үшін қажет. Яғни өнімдерді емін-еркін тасымалдауға мүмкіндік береді. Құжат осы мәселелерді қарастыруда. Мал бағудың машақаты көбейіп барады. Қостанай облысында асыл тұқымды түлік өсіріп отырған шаруа осылай дейді. Айтуынша, үкімет тарапынан көрсетілетін көмекті жүзеге асырудың түйткілді тұстары көп. Дәуренбек Әбдібек малшы қыстауында болып, шаруаны алаңдатқан жайларды тыңдап қайтты. Қазір мына жерде 600 бас аналық бар. Шаруа оған 24 еділбай тұқымды қошқар қосып отыр. Еділбай тұқымының ерекшелігі, дұрыстап бақсаңыз, ересектердің тірідей салмағы 150 келіге дейін жетеді. Яғни сойғанда 75 келі таза ет береді. Бұл Әулекөл ауданындағы Джафар Юнусовтың отары. Мұнша қойдың бәрін былтыр 20 миллион теңге жеңілдетілген несиеге сатып алған. Асыл тұқымды Еділбай қошқарларын Ақтөбе облысынан әкелді. Аналықтың әр басына 1,5 теңгеден, әр қошқарға 8,5 мың теңгеден субсидия төленеді. Алайда шаруаны мазалаған мәселе көп. Паспорт Москва жылы. Мынау мал суару үшін қазылған ұңғыманың төлқұжаты. Былтыр жазда дайындап, тиісті жерге ұсындым. Мемлекеттік бағдарлама бойынша ұңғыманы қазуға кеткен қаржының 80% маған мемлекет қайтаруы тиіс еді. Алайда соны әлі ала алмай отырмын. Екінші мәселе қыстауда электр жарығы да жоқ. 100 адам жердегі бағаннан желіні өз бетінше тартуға шаруаның қалтасы көтермейді. Ал мемлекет тек күн батареясын орнатса ғана қаржылай көмек бере алады. Мұндай ережені қандай қисынға сүйеніп, кімнің бекіткені түсініксіз. Қазылған ұңғыманың субсидиясы уақытында төленбеуі де осындай ережелердің жиі өзгеруінен дейді мамандар. Финансовый институт дейміз ғой, солар қайтару үкімет ретінде ақша жетпей қалды. Жетпегесін енді биыл соны решаем вопрос. Енді қазір заң қандай болатын өзгеріс болса, онда мынау былтырғы қазған субсидиялар биыл алуға тиісті деп ойлаймын. Сондай ақ шаруалар 4%-мен берілген несиені банктерге 14%-мен төлеуге мәжбүр. Оның 10%-ын өтейтін мемлекеттің көмегі араға 3-4 ай салып кешігіп жетеді. Дегенмен қиындықтарға қарамастан Әулекөлдік шаруа ісінің оңға басатынына сенімді. Я буду работать. Я для чего я открыл? Мен жұмыс істей берем. Көктемде ұсақ мал 900-ге жетуі тиіс. Ал 2 жыл ішінде бәрі ойдағыдай болса, 1200 басқа дейін көбейеді деп ойлаймын. Где-то 1200 голов. Жалпы облыс бойынша былтыр асыл тұқымды 3000-ға жуық ірі қара, 4000-нан астам ұсақ мал сатып алынған. Бұл жұмыс биыл да жалғасады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.